Алматыдағы Әбілхан Қасиев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Қазақстан кескіндемесі атты ғылыми жинақ жарық көрді. Кітапта еліміздегі кескіндеме өнерінің даму кезеңдері көрсетілген. Жинақ екі бөлімнен тұрады. Бірінші томға отандық суретшілердің мыңнан астам картинасы енгізілген. Толығырақ әріптесім Гүлжан Көленқызы әңгімелейді. Бұл кітапқа еліміздің кескіндеме өнерінде қолтаңбасы бар суретшілердің топтамасы енген. Жинақ өнер зерттеушілері мен қылғалам шеберлерінің еңбектерімен танысқысы келетіндерге көп мағлұмат береді. Бұл кітап тек мұражай үшін ғана емес, қызметкерлер әлемдік өнер зерттеушілер үшін маңызды. Себебі картиналардың топтамасын жасау, сақтау, оны зерттеу өнердің маңызды бағыттарының бірі. Қазақстанның кескіндеме өнерінің бір жинаққа топтастырылуы өте ыңғайлы. Бірінші томға мыңнан аса суретшінің еңбегі енген. Мұнда сурет өнерінің тарихы мен бүгіні көрініс тапқан. Туындылардан еліміздегі кескіндеме өнерінің кезең-кезеңімен қалай дамығанын көруге болады. Жинақ 1936 жыл мен 2016 жыл аралығын қамтиды. Оқырмандар үшін, өнертанушылар үшін Қазақстанның суретшілері жайында әртүрлі кезеңдердегі жаңағы туындылар жайында қажетті мәліметтерді ұсынады. Суретшілері Қанафия Телжанов, Салихиддин Айтбаев, Қазақстанның барлық өңіріндегі аты тарихқа енген суретшілердің жұмыстары орналасқан. Жинақтың Қазақстанның сурет өнерін шетелдерде насихаттауда маңызы зор. Қылғалам шеберлерінің туындылары енген кітаптың екінші томы келесі жылы жарыққа шығады. Гүлжан Көленқызы, Анастасия Вылегжанина, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы.